ее ведущая Муса Назым. Сегодня в нашей программе 5 самых читаемых книг среди наших учащихся. И об одной из таких книг расскажет нам ученица 9-го К-класса Амангельда Сен. Сәлеметсіздер ме, бүгінгі мен сіздерге айтатын кітапым бұл Мұхтар Шаханов «Махаббатты қорғау» кітабы. Бұл кітапта Мұхтар Шахановтың неше түрлі шығармалары, өлеңдері туралы жазылған. Бұл кітапты оқып жатып, маған Мұхтар Шахановтың бір өлеңі ұнап қалды. Ол біздің тәуелсіздік күнімізге арналған «Желтоқсан тағылымы» деген өлең шумағым. «Желтоқсанда шындық жырын шырқаймын» деп шарқ ұрдым. «Желтоқсанда егеменді ел болсақ» деп талпындым. Кеудеңде әлі сізі жатыр сол кездегі салқымның. Айналайын, жас қайратым, жас өркені қалқымның. Арманымның атын, жігерімнің отын, өшіре алмас асау жүлі уақыттың. Егер кім қанша уайымсыз болса, нақ сол адам құнын білмес бақыттың. Мұхтар Шахановтың өлеңдері адамды отанға деген сүйіспеншілікті оятады. Және бұндай Мұхтар Шахановтың кітабын оқыған адамға өте пайдалы. Спасибо большое всем. Уважаемые зрители, если вы заинтересованы этой книгой, вы можете ее взять в библиотеке. Следующий гость нашей программы – Жумар Шермахан, ученик 9-го С-класса. И сегодня он нам расскажет о книге «Жабайал». Я мен бұл Жабайал мәктәбін соңғы рет оқыдым, және бұл Жабайал мәктәбінің авторы Сайын Мұратбек. Ол өзімізге белгілі көбінесе соғыс жылдарындағы оқиғалар жазады. Және де бұл Жабайал мәктәбі соғыс кезіндегі қол жауынгерлері жайлы жазылған. Яғни соғыс уақытындағы жас балалардың, ата-аналардың соғыста жүрген жауынгерлер үшін қалай жұмыс жасағандары жайлы көп айтылған. Көп рахмет. Еще один гость нашей программы сегодня хочет нам порекомендовать одну книгу. Привет, Сардар. Привет. О какой книге ты бы хотел нам рассказать? Мен оқыған кітабым бұл «Капитан Гранттың балдары» деп аталады. Оның авторы Жюль Верн. Ол кітапта шытырман оқиғалар мен түрлі жағдайлар жазылған. Және де бұл кітапты оқыған кезде адамның ішкі жан дүниесі сол саяхатқа барады. Құрметті оқырмандар, осы кітапты оқуға кеңес беремін. Спасибо, Сардар, за совет нашим зрителям. Добро пожаловать, Гульнар. Сәлем, менің бүгінгі айтатын кітабым «Адверт» деп аталады. Оның авторы Миро және Джон Ассерас. Ол кітаптың негізгі мақсаты адамдардың мүмкіншіліктерін арттыру. Және менің бұл кітаптан түйгенім, әр адамның қолынан барлық нәрсе келеді, және оның мақсатында шексіз жоқ. Замечательно, Гульнара. Я, наверное, тоже прочитаю по твоему совету. Иә, бұл кітапты оқыған адам еш уақытта өкінбейді, және өзіне көп сабақтар алады деп ойлаймын. И в завершении нашей программы я хочу вам еще раз напомнить о нашем девизе «Читать не вредно, вредно не читать». На сегодня все. С вами была Муса Назым.